Ал біз эфирді жалғастырамыз және ол үшін ортаға Бексұлтан мырза сізді шақырамыз. Келіңіз. Ал мен дәл қазір Бексұлтан мырзаны мақтағым келіп отыр. Өйткені осы уақытқа дейін қанша күн эфирде отыр ғой, білмеймін. Бір ауыр айтылған қатты пікірі де болмады. Бір түрлі интригаларға араласқан сәті де болмады. Білмеймін, көз тиіп кетпесінші сізге деген келеді Бексұлтан мырза. Ай, рахмет. Бір сонда керемет үлгі болатындай қатысушылардың бірісіз. Көп рахмет, Жанна ханым, мынандай пікірден кейін. Бұдан да биікке шығуға тырысамын, Құдай қаласа. Бұйырса, той болсын дейікші. Әмин, әмин. Иә. Сәниямен арақатынас қалай? Өткен жолы Сәнияның әкесін құттықтап, кәдімгідей барлық араларыңыз да жақсы сияқты. Иә, Сәниямен қарым-қатынасымыз өте жақсы деңгейде болып жатыр. Сәнияның өзін шақырайық. Иә, Сәния, келіңіз. Қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Барлығы жақсы ма өзіңізде? Иә, жақсы, өздеріңізде қалай? Бүгін өте әдемі болып тұрсыз. Рахмет. Иә, әлде махаббат құлпыртып жүр ме сізді? Мүмкін. Мүмкін. Енді мен тағы да бір мақтайыншы десем, Бексұлтан мырзаны болмай қалды, өйткені сурет видео жоқ екен, онда бүкіл сөздерімді кері алғандай боламын ба, қалай енді? Екінші рет пе? Иә. Ер жігіт кәдімгідей ұрсып берді. Бұл не сұмдық? Екінші рет дейді. Диана ханым, енді мынандай нәрсе ғой. Біз Сәния екеуміз кездескеннен кейін студиядан шыққаннан кейін бір демалыс күнге түсе ма десем, ол күндерге келмей қалып жатыр. Күнде эфирден шығамыз, шаршап шығып кішкене жаңағындай бір арнайы баратын жерлерге баруға ыңғай келмей жатыр. Бір демалыс күнге жоспарлап жатырмыз, Құдай қаласа арнайы барып сіздерге енді жаңа айтады ғой, барды бардай нарды көрсетіңдер дейді. Барды жақсылап көрсеткім келеді да, енді қысқа нұсқа қылмай осында отырған қатысушыларға барлығы шынайы болып жатқанын, дұрыс болып жатқанын көрсеткім келеді. Біз сурет видео күтіп жүрген кезде сіздер үйленіп кетпеңіздер. Сол уақыт аралығында. Енді ол үйлену деген нәрсе ойланып шешім қабылдайтын дүние ғой, сондықтан да оған әлі асығыс, иә, асығыс шешім қабылдамай қояйық. Мен айтып кетейінші енді. Иә. Бізде енді кездесулер болып жатыр. Білмеймін, енді өмірде енді өзім пысықпын, ашықпын. Осы жаққа келсем бір андай басылып қалам ба, бір түрлі сондай болады. Бізде енді кездесулер болып жатыр. Бексұлтан өте ашық, қыз баланы өте сыйлай білет, ерекше құрметі. Күнде енді неше түрлі сыйлықтар алып келеді. Шоколадтар, гүл. Осы алдыңғы күні енді не алып келді? Бірақ біз сені алмаймыз, өкінішке орай, сурет видео болмағасын, ол суреттерді, гүлдерді көрмегесін. Алдыңғы күні енді тоңып қалмасын деп андай безрукавка алып келген маған деген. Мәссаған. Не деген романтика. Күнде енді айтар. Күнде енді ұйқыдан тұрғанда деген. Ау? Күнде енді ұйқыдан тұрғанда звондайды маған, тұрдым ба, қалай ұйықтадың деген. Содан басқа не керек деп ойлаймын қыз балаға. Ох, шіркін. Диана ханым, басында біз кездескен кезімізде, енді бірінші кездесу болған кезде мен Сәнияға не аламын деп ойладым. Өйткені қазір барлық жігіттер гүл алады, ол банальный болып қалды да қазір. Өйткені гүл деген аласың, бір екі күн тұрады, солып қалады деген сияқты. Сосын ары ойланып, бері ойланып, енді ертең жұп болып жатсақ, алла бұйыртса, бізді бір тәтті жұп деп айтсыншы деген ниетпен, өзі де тәтті қыз ғой, сондықтан да бір тәтті жеп, өзін бір тәтті қыз екенін сезініп жүрсін деген мақсатпен бір құрап тәтті апарып берген болатынмын. Бірақ ол нәрселерді негізі видео болған еді, өкінішке орай оны көрсете алмадық. Бірақ сіздерге одан да керемет видеоны көрсетуге Love story. Love story деп қояйыншы. Иә. Сәния, осы уақытқа дейін сізден сұрайыншы, бір Бексұлтанмен пікірлеріңіз келіспей қалып, бір сіз қырсығып, немесе бір ұрыс керіске әкелетіндей бір әңгіме болмады ма араларыңызда? Қанша апта болды ғой таныстық жалғасып жатқанына? Жоқ, ондай арамызда ештеңе болған жоқ. Мен арамыз жақсы деп айта аламын. Еркелетеді мені деген. Қалай еркелетеді? Бетімнен қысып деймін бе? Андай, білмеймін, күшті етіп еркелетеді. Лағман жеуді үйрендіңіз бе Бексұлтанмен бірге? Иә, күн сайын енді деген, енді күн сайын барып жатырық, енді тамақ тамақтанамыз бірге, бірге уақыт өткіземіз. Анда арамызда кездеспей қалған күндер болған жоқ. Күнде кездесіп жатырмыз, күнде тамақтанамыз, әңгімелесеміз, өте жақсы. Күшті, күшті. Бексұлтан мырза. Иә, Диана ханым, енді таныстық елдің алдында болып жатқаннан кейін, бұл таныстық алаңы болғаннан кейін елге көрсеткім келеді, халыққа білдіргім келеді, мен шынайы келгенімді, отбасын құрғым келетін. Сол себепті Саняға енді барынша уақытымды бөлуге тырысамын. Оған осында қатысушылардың ішіндегі жігіттер де куә.
сол жігіттер мен де кейде жолығып, әңгімелесіп, әңгімеміз жарасып жатады. Сондықтан да әзірге қарым-қатынас жақсы деп айта аламын. Диана ханым, болма. Иә. Сания, қош келдің. Негізі Диана ханым, бұл Бексұлтан мен Санияның таныстықтарына кәдімгідей куәгер болып жүрмін. Екеуі әйтеуір әр кездескен кезде тікелей эфирге кіреді, сөйтіп мен қосады деген сияқты қосып бірге әңгіме айтып бірге сөйлесіп сырласып отырамыз. Кеше де қалада жүр екен, сонымен Асылбек екеуміз өтсейші үй жаққа дегенім, сөйтіп келіп сыртта машинада отырып әңгімелесіп. Неге үйге шақырмадыңыздар? Ау? Неге үйге шақырмадыңыздар? Енді ыңғайсыз болар деп ойладық, жалғыз қыз болғаннан кейін біз неге кірдік. Бексұлтан мырза жалғыз емес пе ол жерде? Жоқ, біреуі, біз үш баламыз ғой үйде. Үш баламыз. Сондықтан онысы сәл қараңғы еді. Қараңғы? Сәл түн еді да, содан кейін енді ыңғайсыз ғой жалғыз қызды үйге кіргізіп шай бергеніміз. Күндіз бірақ міндетті түрде беретін боламыз ол жағынан. Сәния, сіздерге шай беретін күнге жетейік одан да, иә? Иә, бұйыртса. Саламатсыз ба? Қалыңыз қалай? Саламатсыз. Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Жақсы. Үйіндегілеріңіз не деп жатыр? Үйімдегілер қолдап жатыр, жақсы таңдау жасадым деп. Бексұлтанды жақсы жігіт деп айтып жатыр, жақсы пікірлер айтылып жатыр жалпы. Бақытты болыңдар. Рахмет. Айнұр, Асылбек. Мына жерде Санияға сұрақ қойдыңыз ғой сіз, бір кемшіліктерін көрдіңіз. Бексұлтан, сен Сания жағынан бір қырсықтығын ба, или бір болады ғой негізі отношения, танысу жүрген кезде бір мінезін көріп қалды, сондай болды ма сен жақтан? Қызғану. Енді пенде болғасын, кемшіліксіз пенде болмайды ғой. Енді ешқайсымыз идеал емеспіз. Санияның бойында бір қырсықтығы бар. Ол әр қызда бар деп ойлаймын. Қазақ айтады ғой, қыз қылығымен көріпті дейді ғой. Енді ол бір қыздың бойындағы қылығы деп есептеймін. Қырсықтық деген нәрсе әрбір қызда бар. Сол қырсықтығы бар кішкене. Одан кейін тез өкпелеп қалатыны бар. Оның барлығын орнына келтіреміз деп ойлаймын. Дәл қазір студияға хабарласқан бір жан бар. Қоңырау. Алло, қайырлы күн. Сіз қосылайықтасыз. Тікелей байланыста, сіз тыңдап тұрмыз. Алло. Алло. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз, қайырлы күн. Қайырлы күн. Диана ханым, қатысушылар. Мен сұрағым бар еді Бексұлтанға. Танып тұр ма мені дауысымнан? Бексұлтан. Майя ғой деймін, жаңылмасам. Ау? Майя деген кімнің құрбысы ғой деймін, Санияның. Аха. Солай ғой? Аха. Иә, дәл таптыңыз, Бексұлтан. Қайырлы күн, қайырлы күн, Сания. Қайырлы күн, Майя. Так, аха, не. Бексұлтан, ау, мен білгім келгені алдындағы зіңгіріп кеткен деген әңгіме болып тұр. Сіз ол үшін менен арнайы телефон соғып кешірім сұрадыңыз. Және халықтың алдында да кешірім сұрайын деген әңгіме айттыңыз. Неге мен осы уақытқа дейін ондай қосылайықсыз содан бастап мен көріп жүрмін. Өзбей. Неге кешірім сұралған жоқ? Майя ханым, кешіріңіз, мен сізден арнайы қоңырау шалып кешірім сұрадым, және менің де сізге өтінішім болды. Өкінішке орай, сіз менің өтінішімді орындамадыңыз, одан кейін мен де кешірім сұрауға тырысқан жоқпын. Барлығына түсіндіре кетейін, мән жайды кешірім сұраймын, иә. Өткен эфирлердің бірінде қозғалған тақырып бойынша Санияның құрбылары жайлы әңгіме айтылған кезде, ол кісінің ішіне жын кіріп кеткен деген сөздер айтылған. Бұл кісі, мен әлі бұл екі жаннан өзімнің тарапыма кешірім естімедім, халықтың алдында басталған әңгіме осы жерде де кешірім сұралсын деп жатыр. Аха, бұл жерде Диана ханым, мен сіздің инстаграмнан, инстаграм желісінде жаздым. Маған? Себебі, себебі Бексұлтанның сол несі выступлениеге шығып естігеннен кейін сөз естігеніне мен қатты ашуландым. Неге ондай ғайбат? Мен бітірген мамандығым мұғалім, қазір мемлекеттік қызметтемін. Жын кіріп кеткен, ондай артық әңгіме неге керек? Майя, сіз мені кешіріңіз. Көз көрген айтады дейді, мен көзіммен көрдім. Сіз және Бексұлтан, сөзіңізді бөлсем, ренжімеңіз. Сіз және өзіңіз, мен сізге айттым, редакциядан хабарласып жатыр Бексұлтан. Ал мен не айтам дедім. Бұл және бұл екіміздің сөйлескенімізді мен Бұржан дейтін кісіге жібердім. Сіз айттыңыз, не істемеңіз, ештеңе деп ответ қайтармаңыз, олар қазбалайды деді. Неге есей? Кешірім сұраймын, кім қазбалайды деді? Менен ответ қайтармауымды Бексұлтан мырза өтініп сұрады. Редакторларға жауап бермеңізші деді ме? Иә, себебі олар қазбалайды деді. Ол записті мен редакцияға жібердім. Мен ол жерде маған Бексұлтанның бір ауыз сөз өтініші болды.
менің абыройым, анамның абыройы деген. А ол жерді менің абыройым ше, мені қайбат тапсат, мені жындығы ұстат, ішіне жыңғырып кетті дед. Мен если өтір айтқан болсам, прямой, олардың прямой трансляциясына қосылып, мысалға, Таниямен сөйлеспейміз. Біз ол жерде қазір өтініш бойынша шындық айтылды. Таняның арнамызға келетін доғауысыз айтылған жоқ, менің тарапымнан, себебі мен мұғаліммін, бітірген мамандығым. Просто мен түсінбегенім, неге ондай үлкен ғайбат жүрді, жын кіріп кеткен адам. Мен қазір қалай сөйлесіп тұрмын, жын кіріп кеткен адамға ұқсайын ба? Енді айтып болдыңыз ба, енді мейтінші, Диана ханым, мынандай жағдай болды. Осы тікелей эфирден сол жын кіріп кетті деген әңгіме айтылғаннан кейін, тікелей эфирден шыққаннан кейін маған осы кісінің анасы хабарласты. Маған WhatsApp-қа жазды. Мен WhatsApp-қа маған жазып, ұзақ әңгіме айтқаннан кейін мен тікелей мамасына хабарластым. Әпке, саламатсыз ба, қалыңыз қалай? Дедім, ол кісі маған айтты, менің қызым әскери жұмысқа орналасайын деп жатыр деді. Мына қостай бағдарламасына менің қызымды араластырмаңдар, ертең оның өмірін әсер етеді деді. Сосын мен айттым, сіз мені кешіріңіз дедім, мен сіздің қызыңыздың өмірін араласып отқан жоқпын дедім. Керісінше, сіздің қызыңыз өзінің достарымен Санияның өмірін араласып жатыр дедім. Осындай әңгіме айттым мен. Тікелей эфирде отырған адам осы кісі ме? Осы кісінің анасы. Жоқ, тікелей эфирде. Осы кісі бар, қасында құрбысы бар және бір жігіт бар. Енді тоқтаңыз, мен айтып алайын, до конца, Майя, тыңдаңыз мені, мен айтып алайын. Сөйтіп мамаңыз маған өтініш жасады, айналайын балам деді, сен де менің балам сияқты жігітсің деді. Өтініш сенен, менің қызымды бұл қосылайық жобасына араластырмаш деп өтініш жасады. Сосын мен сізге прямой екі мамаңыздан кейін өзіңізге хабарласын, білесіз қой? Дұрыс па? Ол екеміз, сіз екеміз хабарласқан әңгіменің барлығы, сізде... Жоқ, тыңдаңызшы. Сіз екеміз сөйлескен әңгіме сізде записі бар, мен оны білемін. Дұрыс па? Иә. Мен сол кезде сізге не айттым? Мен айттым сізге, сіз біреудің артын қазбалап қайтесіз. Мына жақтан маған сіздің анаңыз шырлап звондап жатыр. Біз бір-бірімізге жау болмай қояйық. Керісінше дос болайық, араласайық. Біреудің артын ашқаннан сіз бақытты болмайсыз деп мен сізге айттым ба? Айттым, иә. Сосын мен сізге айттым, мен тікелей эфирде дедім, егер жын кіріп кетті деген әңгіме сіздің көңіліңізге тисе, мен еркек басыммен тікелей эфирге шығып, сізден кешірім сұрай аламын дедім. Айттым оны? Айттым. Сосын сіз айттыңыз маған, жақсы, мен сіздердің өмірлеріңізге араласпаймын, сіз кешірім сұраңыз дедіңіз. Одан кейін кешке біз маған Бауыржан, менің редакторым хабарласты маған. Содан кейін маған айтты, Бексұлтан осындай әңгіме кетіп жатыр, сен неге редакция қазбалай береді деп айттың деді. Мен айттым, өйткені біздің ол қыздың анасымен менің ортамда келісім болды. Яғни ол біздің өмірімізге араласпайды, біз оның өмірін араласпаймыз. Из-за этого артық әңгіме айтпай қояйық дедім. Бірақ сіз алғансыз да менің записьтерімнің барлығын, как будто мен подставить ету үшін Бауыржанға жібергенсіз, дұрыс па? Редакцияға жібергенсіз. И қараңыз, бұл жерде итог қараңыз. Мен сіздің анаңыз маған шыққаннан кейін, анаңыз маған ана жасыммен, үлкен жасыммен өтініш жасағаннан кейін, мен сізге сондай әңгіме айттым. Мен сізге артық әңгіме айтқан жоқпын. Мен сізге тек қана дос болайық, бір-бірімізбен ренжіспейік дедім. Кешірім сұраймын. Сіздің Саниямен таныс, дос болғаныңыз рас, иә? Ал өткен жолы қозғалған тікелей эфирде, біз ол тікелей эфирді көрген жоқпыз, бірақ көрген қыз жігіттердің айтуы бойынша, сіз өзіңіздің достарыңызбен Санияны тілдеген екенсіз. Ол жерде былай болды ғой, Диана ханым. Диана ханым, ол жерде былай болды. Мен ол жерде Мейрамгүлдім, мен эфирге қосылып кеткен байқамай қалдым. Отырып отырды, Сәния деп бастап кетті, мен түсінбей қалдым, мен донерде вообще еще моншадан шықтым. Жанға қарап отырып, алтта мені түсіріп. Бірақ ол жерде мен Санияның ар намысына келетін бірде бір бұғау сөз айтқан жоқпын, және қасындағыларға өтірдім. Айтпаңдар, боқтамаңдар, ертең ютубта жүресіңдер деп. Асылбек Шаблан, сіздер көрдіңіздер сол тікелей эфирді? Көрдік. Иә, мен ескерттім, боқтамаңдар, себебі ертең прямой ту неге ютубта жүресіңдер, мен ескерттім. Негізі, саламатсыз ба, айтып сайыншы, мен негізі ол видео әлеуметтік желіде әлгінге дейін бар. Оны қарасаңыздар деп, ол жерде неше түрлі боғауыз сөздер бар. Сәнияның тарапына да боғауыз сөздер кетті, Бексұлтанға да боғауыз сөздер кетті. Сен андай, сен мынандай қыздың қасында жүрсің, сен андай қыздың қасында жүрсің, сенің өміріңді бытшытқылады. Ол мен өтірік айтып тұрған жоқ, ол әлгінгіден әлеуметтік желіде. Жоқ, осы кісі айтты ма оны? Осы, мен түрін білмеймін, атын білмеймін, бірақ екі қыз бір бала отты. Екі қыз бір бала. Андай әлеуметтік желіде ол айтылған сөздер тың деп кетеді да, ауыр сөздер ол өте. Ол айтылды, мен сізге айтып тұрмын ғой, айтылды. Әняны боқтады, ауыр ауыр
связаться, брак он лично минин тарапна не мес. Я не, Саняным екеуміздің прямой эфирларыңызға не қосылған жоқпын. Мирамбылдың аккаунтымен мен қосыл. Ол Мирамбылдың мен аққа майшаны артыла отырып. Сізде әңмеге араласып оттыңыз, сіз қасыңызда әңмеге араласып оттыңыз. Қалай мысқылдап отты айтшы бауырым, көрдің бе? Қалай мысқылдап отты жүрді? Мен енді күлмейін ба, күлмейін ба, енді оттың өзім шешем ғой, бірақ мен айтқаным. Жарайды, оны түсіндік, мейлі сіз айтпаған болыңыз, иә? Сіздің сөзіңіз болмасын. Бірақ не мақсатпен олай тікелей эфирде бір қызды? Оны енді кім тікелей эфирға қосты, оны просто сол кісіден аласыздар. Просто мен қазір мына жерде шығып тұрып, неге мен жақтан именно мен ештеңе деген жоқпын. Ол күні Санияда хабарласты. Просто именно неге выступление кезінде мен жайлы әңгіме жүреді. Сіздер өздеріңіз қоймадыңыздар ма? Астына қос, қос, айтарым бар. Бексұлтан қос, қасен, айтарым бар деген сияқты. Сосын бар, Бексұлтан қосты ол эфирге. Ана жерде? Жоқ, ана жерде құрбысы полюбом кімді Маяны тыңдайды. Танимын ғой енді кімде тыңдайды. Мысалы, Мая сен бүйтіп айтуға болады ғой. Үйтіп істемеңдер, ол прям ойда отыр, ата-анасы көріп отыр деп айтса сені тыңдайды ғой ана жерде. Мысалы, қолдау жасасаң. Мен соны айтқым келеді. Ол кісі телефон тұтқасын қоя салған сияқты, бірақ Сәния, сізге қарасам көзіңізге жас алып отырсыз. Не болып қалды? Жоқ. Ау? Сәния, барлығы дұрыс па? Жоқ, Диана ханым, просто үйтіп ешкім... Кешірім өтінем. Үйтіп ешкімнің ала жібін аттамаған едім. Ондай тәрбие берген жоқ маған атын анам деген. Білмеймін неге үйтіп істеп атқан. Просто өзім сондайым, мен қатты бірден осы жылағым келеді. Көңіліме тез алам. Оны Бексұлтан сізде білесіз ғой. Алдында мысалы прямойда мен абыройым түсіріп жатыр ана жерде отырып. Мен олардың көзінше просто көрсеткім келген жоқ, бірақ мына жер... Білмеймін Майя, неге үйтеді екен? Негізі сіздер айтарлықтай бір жақын қарым қатынастағы құрбылар болдыңыздар ма? Иә, бірге тұрдық. Бірақ енді сондай арада бір достық бар болса неге? Менде просто олардың дәрежесіне түсіп мен айтпай ақ қояйын. Мен де жақсы білемін, танимын ол қыздарды. Үйтіп не істеп, үйтіп масқаралағым келмейді. Жоқ, не мақсат ол кісілерде сізді дәл осылай төмендетудің, әшкерелеудің, масқаралаудың? Жоқ, анандай да бір әңгімесінде бүйтіп айтқан. Ол менің қызымды тастап кетті деп. Кім айтты? Маяның әңгімесінде сол үшін сізге айтты да, сол үшін мен жаңа өштестім деп. Маяның қызы бар ма? Иә, Маяның екі қызы бар. Ол Ақтөбеге кеткен шаруалармен. Не үшін білемін, айтпай ақ қояйын осы жерде не үшін екенін. Кетті, маған тастап кетті қызын. Жақсы деп алып қалды мен деген. Сосын өзім үй жағымда бір шұғыл түрде шаруалар шықты. Маған үйге қайту керек болды Орал қаласына. Мен ол кезде Атырау қаласында тұрып жатырмын. Үйге қайту керек болды. Сосын Маяға айттым, Мая звондап айтты. Мая, ренжімейсің ба? Осылай осылай маған қайту керек болып жатыр деді. Жоқ жоқ, ренжімеймін деді. Қайтсаң қайта бер деп жаңағы рұқсатын берді, ондай ештеңе айтқан жоқ. Сосын осы эфирға шықпастан бұрын Мая маған жазған болатын, мен саған қолдау білдіремін, молодец, алға, өзіңді көрсет, сенен бәрі шығады деп қолдау жасады. Сол екі күннен кейін прямоға шыққаннан кейін енді осыны әңгіме айтып тұр. Неге сонда? Кешіріңіз Диана ханым, жел тұрмаса шөптің басы қимылдамайды. Сондай жақын құрбы болсаңыздар неге олай айтады қыздарыңыз, құрбыларыңыз? Білмеймін. Иә, дұрыс айтады, қандай мақсат? Әлі түсіне алмай отырмыз. Сол Диана ханым, мен де басынан, ең басында енді біздің таныстығымыз басталған күннен бастап маған түрлі жігіттер жазды. Сосын құрбылары шықты. Неше түрлі маған ауыр сөздер айтты. Бір жерде тіпті жолығайық деп те айтты маған. Мен енді жолығуға дейін бардым даже. Тіпті сөйлесейін дедім, ол кім, ол қандай адам, ол не адам. Енді мынандай да, ол жаңа Мая деген кісі как будто мен оның інісі сияқтымын да. Ол өзінің інісіне Санияны алып беріп жатқан сияқты комментарий айтады да маған. Мен соны түсінбедім. Неге неге олар ондай әңгіме айтады? Неге сол нәрсе мен әлі күнге дейін сұрап мазалайды да мені? Неге соншалықты өштесіп алған деген сияқты? Сол сұрақтарға әлі жауап таба алмай келе жатырмын. Әлі мазалап келе жатыр, әлі мазамызды алып жатыр. Мен шыны керек өзім де білмеймін не үшін өйтіп істегенін. Потому что маған жазды екі күн бұрын, молодец, сені қолдаймын деген әңгіме жазды ол кісі маған деген. Содан кейін мынандай істеп тұр, өзім түсінбей қалдым. Білмеймін енді.
Мынандай ғой, Диана ханым, мен шыны керек екі оттың ортасында қалдым да. Мысалға бұлар былай дейді, жаңағы таққан алтындары бар, басқа да дүниелердің барлығын бір жігіттер берген деген сияқты әңгіме айтады да маған. Бірақ мен оған сенейін десем, Санияның өзінің көлігі болған, ата-анасының арнайы кәсібі бар мысалға. Сондай кісілер де енді былайша айтқанда қол-аяқ жеткен кісілер. Мен оған күмәнданайын десем, сол жағы шығады. Бірақ мына жаққа нетейін десем, мына жақтан мынандай әңгіме айтылады. Сосын екі оттың ортасында қалады екенсің. Шыны керек кәдімгідей таң қалдым бар ол әңгімелерді естідім. Ол қалай болған деп. Сіз енді түсініп тұрған шығарсыз, иә, бұндай сөздер әлі де жүретін сияқты арада. Қорықпайсыз ба, Бексұлтанға әйтеуір бір адам хабарласып, я болмаса жазып болсын, ойын өзгертіп жібереді деп? Жоқ. Өзіме сенімдімін, өйткені мен сондай, егер жаңа жеңіл жүрісті деп айтып отыр, егер сондай жолда болса, мен мына жерге келуге ұялатын едім. Әрине. Бексұлтан, бұл жерде ең маңыздысы сіздің қолдауыңыз, сіздің сеніміңіз. Сіз Санияға сенесіз бе? Диана ханым, танысып басталған кезде мен айттым ғой, көп айтса көнді, жұрт айтса болды әдетін адам адамның деп айттым ғой басында. Шыны керек, әкем марқұм айтатын еді маған, елдің сөзіне ешқашан да ерме деп. Мен елдің сөзіне ермеймін. Мен өзімнің болашаққа қойған мақсатым бар. Мен не істеп жатқанымды, қандай адаммен араласып жүргенімді, кіммен сөйлесіп жүргенімді мен жақсы білемін. Сондықтан да мен Санияға соңына дейін сенемін. Өте дұрыс. Бағалаңыз Сания. Әрине. Жылама. Енді мынандай нәрсе ғой, Диана ханым, жаңадан бері әңгімелер айтылып жатыр, артық сөздер кетіп жатыр Санияның тарапына. Өткеннен бері мен Санияны қолдап жатырмын, қанша негативті де естіп жатырмын. Бірақ жаңа да айтып өттім ғой, маған ешкімнің ойы маңызды емес, ешқандай адамның пікірі маңызды емес. Мен тек қана Санияның өзіне сенемін. Сондықтан да Санияға, сен маған менімен жұп боласың ба деп айтқым келеді. Сания, сіздің жауабыңыз? Мен жұп боласың ба? Иә, демек қосылайық жобасында жаңа жұп пайда болды. Алғашқы жұп құтты болсын. Рахмет. Вальс болсын, махаббат вальс. Все песни свои я себя открываю, что хочешь бери, и с надеждою ждать, когда же тронется лед, только в сердце любимой любовь не живет, а я и не знал, что любовь может быть жестокой, а сердце таким одиноким. Я не знал, я не знал, но все равно я тебе желаю счастья. Чем больше встречаться, я все сказал, я все сказал. Никого не встречал, я прекраснее, чем ты. И душа замирала от такой красоты. Но в любимых глазах я услышал ответ, и застыла душа от холодного нет. А я и не знал, что любовь может быть жестокой, а сердце таким одиноким. Я не знал, я не знал, но все тебе желаю счастья, нам не зачем больше встречаться. Я все сказал, я все сказал.
хочет встречаться. Я все сказал. Я все сказал. Алғашқы жұп пайда болды. Бексұлтан және Сәния, бақыт тілеп қойсаңыздар әбден болады. Тамаша көріңіз. Өте қатты қуаныштымыз. Енді бұл таныстық шынымен де бірінші күннен ақ бір-бірлеріңізді жақындатты. Сонда керемет көріңіз. Еш уақытта ұрысқан емессіздер. Барлығы лайым жақсы болсын. Бұйырса алғашқы жұп атандыңыздар. Енді көп ұзамай алғашқы той да өздеріңізде болсын. Бексұлтанға өте қатты ризамын. Кім не десе де өз шешімінен тайынбай, соңына дейін қызды қолдады, қызды қорғады, қысқасы өзінің жүрегін тыңдады. Шаблан. Диана ханым, өте қуанып отырмыз кәдімгідей. Өзіміз жұп болғандай мына жерде сезініп. Жаңа мен әңгіме айтып отқан кезде рекламаға кетіп қалдық қой жарнамаға. Иә. Сол кезде айтып отқан ғой, мәшинеде отқан кезде кәдімгідей Бексұлтан кімге айтып отыр да негізі Санияға, бірақ біз арқылы айтып отыр да, қызым саған айтамын, келім сен тыңда деген сияқты. Уже жұптық емес, андай үйленудің қадамын жасап жатқан сияқты көрінді да бізге ше. Өте қуаныштымын бауырым, ары қарай бұйырса үйленіп кеттіңдер, құдай қаласа сендердің тойларыңа барайық. Бақытты болыңдар. Елена ханым, сіздің айтатын жөніңіз жастар бақытты болсын. Жастар бақытты болсын. Мен деген бағана сұрақ қойын деп отыр едім, үлгермей қалдым, жарнама айтып қалдық. Қашан жұп боласыздар дегенде, уже жұп болып кетті осы содан кейін. Бексұлтан Сәния, енді көп ұзамай тойларыңызға барайық. Жастар бақытты болсын. Рахмет. Әйтеуір жастар бақытты болсын. Айгерім, Асқат мырза, Айнұр мырхан. Сәния, Бексұлтан, тойда отқан деп отырмын, шынында тілек айтқан сияқты. Екеуің бақытты болыңдар. Сіз үшін барлығы той болсын, сіз тойға барыңызшы. Бексұлтанға, қасымшалар киіп алыпсың сен, шота, бірдеңе десе, жоқ, жоқ, мен күнде қасымшалар киемін. Мен жүрегім сезеді ғой, жүрегім ақ қой. Бақытты болыңдар, тойларың болсын, құдай қаласа. Рахмет. Мен де айтқым келеді, мына жерде бақытты болыңдар. Басынан бастап екеуін поддерживать еткен, күшті жұп шығады деп. Қазір прям Бексұлтанға ризамын, ше прям құшақтап алғым келіп тұр. Прям молодец, Сән. Құшақтағыңыз келіп тұр ма? Иә. Жоқ. Құшақтап алдым Диана ханым жарнама кезінде. Санияны енді бағала, ренжітпе, еркелетіп үйстіп жүре беріңдер. Қуаныштымын сіздер үшін. Айгерім. Иә, Бексұлтан Сәния бақытты болыңдар. Және де көп ер азаматтарға үлгі тұтатын жігіт деп айтсам болады. Мысалы, қанша гүл беріп, тәтті беріп деп жатыр ғой, мына жаққа экранға шығармаса да, негізі стористарынан мен всегда көріп жүретінмін да. Ол Бексұлтан ешкімге білдіртпесе де, осында сразу сөз салып жатыр да. Әрине, сіздің жерлесіңіз ғой. Иә. Осы Бексұлтаннан сабақ алыңыздар ер азаматтар. Шіркін-ай, не деген сөздер. Бексұлтан, Сәния, сіздерге прям қуанып тұрмын, сіздердің жұп болғандарыңызға, и сіздер тәтті жұпсыздар. Негізінде осылай бізге де жұғысты болсын деп айтқым келіп тұр. Негізінде бізде көп жұп болсын осы эфирда, и және де сіздерге бақыт тілеймін. Ешқашан Бексұлтан ешкім айтқанын тыңдама, ештеңкеге мән берме, негізі жақсы келе жатсын деймін. Енді тойында сен осы қуанышында бәріміз бірге көңіл көтерейік. Ер жігіт, Ханзада Асхат мырза. Бексұлтан бауырым, мен Диана ханым бағанан бері мына жерде түрлі ситуациялар болып кетті ғой, кішкене біздің де көңіл күйімізге әсер етті де, ол нәрсе аура деген нәрсе болады ғой. Соның барлығын кәдімгідей нық сенімділік жасап, нық қадам жасап, түр десе түрің бар, бой десе түрің бар, сөзің бар, қазақилығың аңқып тұрған жігітсің ғой бауырым. Мен сен үшін шынайы шын жүректен қуаныштымын. Браво, браво, браво. Алдында Сәния келген кезде мен айтқан болатынмын, бір ағалы қарындас сияқты екеуі көре алмаймын депші. Содан Санияға сенген жоқ болатынмын шынайылығына. Содан алдында бір рет қайтып баратты ғой, бір сағаттай уақыт бірге өткіздік те, екеуі оказывается даже типаждары ұқсайды екен да, андай болады ғой, адамды сыйлайтын бір біріне, сондай сыйластықтар қатты көрініп тұр да. Сол жерден бір махаббат шығып кете ме деп көз алдыма даже мынандай елестеді да. Бір үлкен ата апаларымыз бар ғой, тойда дастарханда отырады ғой, бір бірін кормитетіп, бір өмір бақи бірге бақытты өмір иә сүрген, сондай көз алдыма елестетті. Сондай болып кетсін, сендерге соны тілеймін. Рахмет. Асылбек. Иә, Бексұлтан, Сәния, бақытты болыңдар. Негізі осы қосылайық бағдарламасын бірінші құттықтағым келіп тұр. Алғашқы жұптарыңыз құтты болсын. Рахмет үлкен.
Енді Санияға айтқым келеді, Бексұлтанды бағала көрдің, қандай жігіт, қандай ер азамат. Осында ер азаматтың әйелі болсаңыз, ешқашан өкінбейсіз. Бақытты болыңдар. Жанна хан, айта кетейінші, мына жерде Асхат аға енді керемет сөздер айтып кетті ғой. Жаңағыдай типаждары бәрі идеальный келіп тұр дейді, бірақ енді сонда да үш жігіт артта отырып бардық деп айтасыңызшы деймін де. Қыз пайда болған бері алдына қарай отыра алмай қалдық қой жаңағыдай машинаның. Бауырым деп жүр, білмеймін бір күні багажниктен бірақ шықпасы болғанын. Не дегенмен, иә, бақытты болыңдар. Шыны керек алдымызды орап кетті. Мен бірінші жұп бола ма деп ниеттеніп жүрген едім. Деп. Ау. Кім Ақтөре жаңағыда айтып отыр, сен бірінші ответін күтіп алсай не болады? Оны бүгін білеміз ғой. Иә. Тек бақыт болыңдар, жақсылықта жүздескенше. Керемет. Сәния, енді сіздің әсеріңізді сұрамаппыз. Қандай күйдесіз? Күттіңіз бе бүгін сөз салады деп? Жоқ, күткен жоқпын негізі. Білгенде әйел көлігімді киіп келетін едім не ба? Күткен жоқпын шыны керек. Күтпеген жағдай болды. Бұйырса, әйел көлігіңізді енді өмірлік жар болуға сөз салған кезде киерсіз. Оның да ол алыс болмасын. Осында отырған енді әрбір жан бақытты болуға лайықты ғой. Жұғысты болсын сіздерге, бақытты болыңыздар. Өздерің жұптарыңызды сауға тілектесмін шын жүректен. Дәл қазір енді қуанып та отырған шығарсыз, кезінде осындай бір таңдау жасап, өтініш толтырып Бексұлтанға келгеніңізге. Иә, өте қуаныштымын, шатаспай, қателеспей келгеніме. Керемет. Бексұлтан, айтарыңыз бар ма? Енді Диана ханым, шыны керек бүгін Сәния үшін өте күтпеген жағдай болды. Және ондай нәрселер қыздарға ұнайды деп ойлаймын. Сондықтан да осындай қадамға баруыма себеп болғаны сол Санияны бір қуандырғым келді шыны керек. Өйткені өткеннен бері тек қана кездесеміз, әңгімелесеміз, сөйлесеміз, бір арамызда айтарлықтай қатты бір шын Санияны қуантатын дүние болған жоқ. Мен ойлаймын, осы Санияның қуанышының басы деп ойлаймын. Және біз алғашқы жұп болып осындағы қыз жігіттерге бір стимул берік деген ниетіміз болды. Иә, Құдай қаласа біздің артымыздан тағы да жұптар көбейеді. Бұл махаббат алаңы ғой, сондықтан да бұл жерден махаббаттың иісі шыққаны дұрыс. Сондықтан да мен ойлаймын, осындағы қыздар жігіттердің барлығы бақытты болуға лайықты. Сіздер де өздеріңіздің жұптарыңызды жолықтырып осы кереметтей жобадан өздеріңіздің орындарыңызды тауып бақытты болыңыздар деп айтамын. Бұйырса, міндетті түрде. Расымен де Бексұлтан жігіттердің алды болып жол бастап, жол ашып берді барлығына. Енді ары қарай күтеміз, жұптарымыз көбейе берсін. Осы жерде отырған әр қайсысы кімде кім жұп болуға, бақытты болуға әбден лайық. Сіздерге көп-көп рахмет. Тек қана жақсы күндерде жолыққанша. Сәния, сізге рахмет. Шығарсыз қалай?